Уражан Досов пен Ильяс Жансүгіровтің ортақ немересі саяси қоғын сүргінге ұшыраған аталар туралы естеліктерін айтып берді. Кезінде әлеуметтік қауіпті элемент саналған зиялы қауымның тікелей ұрпағы Ажаржан Досовы Ильяс Жансүгіровтің құлагер поэмасын қалай сақталып қалғанын баяндады. Ильяс Жансүгіровтің қызы Ильфа әкесі сотталып абақтыға қамалған сәтте небәрі 2,5-3 жасар болған. Әкесі есінде қалмаған. Ильфа апаның сөзінше Ильяс туралы тың деректердің көбінің сақталып қалуына анасы Фатима сеп болған. Ал мына бір жалғыз сурет Ильфа намыз үшін өте ыстық. Фотода кішкентай Ильфаны қолына алған Ильяс Жансүгіров бейнеленген. Әкесінің халық жауы болып атылып кеткенін және жалпы кім болғанын еш білмеген. Это было запрещено. Ол заманда қазақ оқымыстыларының атын атауға тыйым салынды. 1937 жылы оны тұтқындап әкетті. Тек 20 жылдан кейін ғана 1957 жылы білдім. Сол жылы ақталды. Менің әкеммен бірге Сәкен Сейфуллинді, Бейімбет Майлинді де ақтады. Ол кезде мен 22 едім. Ақталған соң зерттеп анықтауға тырыстым. Әкесі атылғаннан кейін тек тұлдардың ұрпақтары Семейге айдалады. Ол жақта 2 жылдай тұрып қайта Алматыға оралады. Бірақ 2-ші дүниежүзілік соғыс басталып, ақынның жанұясы оңтүстік өңірге қарай ауысады. Кейін Ильфа намыз қазақтың мемлекет қайраткері Ораз Жандосовтың ұлы Санжармен кезігіп отбасын құрады. Ал Ажар Жандосова нағашы атасы Ильяс Жансүгіровтің құлагер поэмасы тар қапастан қалай сақталып қалғанын айтып берді. Сохранилась та же самая. Атамның құлагер поэмасын сол кездегі халық ішкі істер комиссариатының қызмет еткен тергеушісі сақтап алып қалыпты. Әрине, барлық құжаттардың барлығы тәркіленіп жойылып кетті. Бірақ ол Ильяс Жансүгіровтің бұл шығармасын жасырып қалған. Демек, маңызды тұлға екенін сезген болып тұр ғой. Тіпті ол қолжазбаны жастықтың ішіне салып тығып ұстаған. Қазақ зиялыларын зерттеп жүрген алаштанушы Ильяс Жансүгіровтің Мәскеу-Петербор архивінен 18 кітабын тапқан. Оның сөзінше, Ильяс 44 жыл өмір сүрсе, осы аралықта 42 кітап жазып қалдырған. Оның барлығы қуғын сүргін жылдары өртеліп, жойылып кеткен. Әлі Ильястың 4 кітабы табылған жоқ. Ол кітаптардың біз тек қана аттарын білеміз, яғни Ильястың көзін көрген Мұхтар Әуезов, Қажым Жұмалиев, сонымен қатар Ильяспенен қатарлас, қызметтес болған Ғабит Мүсірепов сияқты, Ғабиден Мұстафин сияқты, солардың жазған естеліктерінде аты аталған бұл кітаптардың. Яғни біз естелік арқылы ғана білеміз, бірақ оның мазмұны, ішіндегі ойы, қандай тақырып кіргенін білмейміз. Жас ғалым, егер қазақ ашаршылықта қырылып, репрессияда атылмаса, осы күні кем дегенде 20 миллион болу керек еді. Оның сөзінше 700-дей отбасы түрлі түзеу лагерлеріне жіберіліп, қуғын көрген. Қазақ интеллигенциясының қаймақтары Алматының Наурызбай көшесінде орналасқан мына ғимаратының жертөлесінде атылған. Оның ішінде Ильяс Жансүгіров, Тұрар Рысқұлов, Құдайберген Жұбанов сынды теңдессіз тұлғалар болды. Ал сол сом жылдарда талай алыптың тағдыры қиылған бұл мекеме жеке меншікке өтіп кеткен. Қойнауы талай тарихтан сыр шертетін бұл ғимарат қазір мейман қабылдайтын қонақ үйге айналған. Наз Кенеркін, Ескендір Тоғысбаев, Алматы телеарнасы.